Заманауи имамдардың образына келетін болсақ, әрине ол бірінші сауаты жоғары болу керек. Ол осы мемлекетте өмір сүріп жатқаннан кейін осы мемлекеттің заңдарын жақсы білу керек. Және ол креативті болу керек. Ол мына әлем қазір, бағана айттым, әлем қазір мына жаһандану үрдісінің арқасында бір қала болып қалды. Ол әлемдік жаңалықтардан да өзін шет қалдырмау керек. Және ол әрдайым оқу сүюді, ақпараттық танымдық жұмыстармен айналысуды бойына сіңірген болу керек. Өйткені имам ол көшбасшы, имам ол қоғамдағы дертті дер кезінде қарастырып, соған керекті шараларды қолданатын адам, ол халықпен бірге жүретін адам, халықтың қайғысына бірге қайғырып, қуанышына ортақтасатын адам, сондықтан оның көзі ашық болу керек, жан-жақты ақпаратпен қамтамасыз еткен болу керек өз-өзін. Міне осындай имамдар қазір күнде міне образы имамның осылай қалыптасуы керек. Әрине, бұл имамдардың ішінде жоқ деген сөз емес. Имамдардың көбісі осындай образға ие болуға талпыну керек. Ал енді лауазымына қатысты имамдарға біліктілігіне талап қойылған. Мысал үшін, бас имам лауазымына тағайындалу үшін имам исламтану бойынша жоғарғы оқу орнын, діни жоғары оқу орнын бітірген болу керек. Біз жақшаның ішінде әдей жазып қойдық, магистратура, докторантура бітірген. Енді қазір күнде магистратураны нақты талап ететін болсақ, ондай ауыр кеп қалуы мүмкін, мысал үшін да. Бір өңірде өзінің әкімшілік қабілеті бар, басқару қабілеті бар, менеджменттік қабілеті бар имамның, мысал үшін, магистратура бітірмеген болып қалуы мүмкін, бірақ ол сол өңірге керек болып қалуы мүмкін. Әртүрлі ерекшеліктерімен, сондықтан біз оны жақшаның ішіне келтіріп қойдық. Сондай-ақ діни біліміне де талап қойылды. Мысал үшін, Құран-ы Кәрімнен 4 пара Құран жаттаған болу керек. Ол 4 пара Құран деген сөз, Құран өзі 30 парадан тұратын болса, соның 4 парасын жаттаған болу керек деген сияқты талаптар күшейтілді. Және мына зайырлы мемлекетте дін қызметінде істеп жатқан адам осы мемлекетінің заңнамаларын жақсы білу керек. Әсіресе діни қызмет және діни бірлестіктерге қатысты заңды жақсы білу керек. Әртүрлі нормативтік актілерді жақсы білу керек. Өйткені бас имам ол бүкіл өңірдегі бірінші адам, осы бүкіл имамдардың басшысы, ол жетекшісі, сондықтан онда менеджменттік қасиет болу керек. Іс басқаруға икемі болу керек. Ол үшін ол мына еңбек кодексіндегі заңдарды жақсы білу керек. Ал енді наиб имам болса, одан мысал үшін сол дәрежеде қойылады. Бірақ жаңағы имам, бас имамға тағайындалу үшін ол мысал үшін еңбек өтілімі, басқарушы ретінде еңбек өтілімі кемінде 3 жыл болу керек. Ал енді одан өзге имамдар, немесе мешіттің молдасы, азаншысы, оларға талап әрине бас имамға қарағанда төменірек. Мысал үшін аудан имамы болу үшін жоғарғы оқу орнын бітіру керек. Ал ауыл имамы болу үшін діни жоғары оқу орнын бітіру шарт емес. Ол медресе колледждарымызды да бітірсе, ондай азаматтарды ауылдық деңгейде имам қып қабылдауға болады. Осындай өзінің критерийлері бекітілді. Ал енді жалпы діни дегенде біз ислам тану саласын көп көздейміз. Өйткені біздің ислам тану саласын оқыған адам исламды терең зерттейді. Терең қаузайды. Сондықтан ислам тану саласын бітірген мамандар, олар бірінші кезекте лауазымды қызметтерге тағайындалады деген мағынаны білдіреді. Ал енді шетелден егер оқып келіп жатса, оның ұстайтын бағдары Қазақстан мұсылмандар діни басқарманың ұстанымына, яғни атап айтқан кезде елімізде кеңінен тарқалған
ханафи мазхабы, ол бізде дәстүрлі жол болып қалыптасқан ханафи мазхабын және сенім тұрғысында имам Матруди мектебінің тағылымын терең түсінген жан болса, соны ұстанатын азамат болса, ол адамды діни басқарманың жаңағы қызметкері ретінде жұмысқа қабылданады. Оған да ешқандай тосқауыл болмайды. Ал егер теріс пиғылды болса, жаңағы жат ағымның элементтері боялса танымында, мысал үшін, ондай азаматтарды біз жұмысқа алмаймыз. Ондай азаматтармен жұмыс жүргізіледі. Ондай азаматтарға жаңағы исламның дәстүрлі жолын үйренуді, мысалы, өз басым мысалы үшін сондай азаматтар кездескен кезде сауатты имамдардың алдына отырғызып, қаншама уақыт сіз дәріс алуыңыз керек, мына түсінікті дұрыстап алу керек деген сияқты бағыт-бағдар береміз. Имамдарымызды біз Түркияда Хасики академиясына жібереміз. Ол жерде Хасики академиясы ол өте жоғары, Түркияның өзінде магистр дәрежесі бар дін қызметкерлеріне арналған оқу орны. Өте жоғары деңгейде дайындайды мамандарды. Осы жерге де ғылымның соңына түсіп ізденем деген біздің дін қызметкерлерін үлкен жаңағы талдаудан, сынақтан өткізу арқылы біз жаңағы Хасики академиясына да жіберіп, түсіріп, оқытып жатқан жағдайымыз бар. Сонымен қатар имамдардың білімін жетілдіру мақсатында Мысыр Араб елінде имамдардың білімін жетілдіретін семинар бар, 3 айлық. Осындай курстарға да имамдарды жіберіп отырамыз. Өйткені халықаралық деңгейде үлкен тұлға ғалымдардан, үлкен жаңағы ислам ойшылдарынан сабақ алу да үлкен серпін береді. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы өзінің діни қызметкерлерін әр жыл сайын аттестациядан өткізіп отырады. Мына соңғы 3 жылда екі дүркін имамдардың барлығы екі дүркін аттестациядан өтті. Аттестацияның талаптарының бірі ол жаңағы діни біліктілігімен қоса мынау еңбек кодексін, сол сияқты Қазақстан конституциясын, сол сияқты басқа да керекті заңнамалық актілерді білуі талап етіледі. Ол жерде тесттік сұрақтарының ішінде заң тұрғысынан сауаттылықты көтеретін сұрақтар бір саласы осы сұрақтар, заңға қатысты сұрақтар болады. Әрине, имамдарға ғылыммен айналысуға біз жол ашамыз. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының қазір 4000-ға жуық дін қызметкері бар десек, соның 150-і ғылыми академиялық дәрежелері бар. Магистрант, докторлар. Біздің имамдарымыз ішінде PhD дәрежесін алған имамдар көптеп кездеседі. Кем дегенде жаңағы магистрлық академиялық дәрежелерін алған имамдар көптеп кездеседі. Яғни олардың саны қазір 150-ден асады. Ал енді имамдардың қазір күнде шатаспасам 40%-дан астамы жоғары білімі бар.